Сәлеметсіздер ме, құрметті тыңдармандар. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы – процестерді басқару. Процестерді басқару – жүйесі есептеу машинасының функциялануына тікелей ықпал ететін операциялық жүйенің ең маңызды бөлігі болып табылады. Процесс – тапсырма, орындалып жатқан бағдарламаларын суреттейтін абстракция. Ал операциялық жүйе үшін процесс жұмыс бірлігі, желілік ресурстарды пайдалану тапсырмасы ретінде танылады. Негізінен процестің басты үш күйін айтуға болады. Олар орындалу, күту, дайын болу. Көп тапсырмалы жүйелерде процестің басты үш күйінде орындалу, қозғалмалы күйі деп айтылады. Процесс барлық қажетті қорларға ие болып, процессор арқылы орындалады. Күту процестің баяу күйі болып есептеледі. Ол процесс өз себептерімен орындала алмайды, белгілі бір оқиғаның, мысалы, енгізу-шығару операциясының аяқталуын, басқа процессордан ақпарат алуын, қажетті қордан босатылуын күтеді. Дайын болу күйі, процестің баяу күйі болып есептеледі, сыртқы жағдайға байланысты орындалу мүмкіндігін жоғалтады, өзіне қажетті барлық қорлармен қамтамасыз ететінмен жұмыс дайын болғанмен процессордың басқа процесті орындап жату себебінен жұмыс тоқтай тұруға мәжбүр болады. Кванттық жүйедегі процесс жағдайына сұлба көрсетілген, яғни орындалу, дайын болу, күту күйлері көрсетілген. Мұнда орындалу, дайын болу күйлері бір-біріне байланысты да, ал орындалып болғаннан кейін процесс күту күйіне көшіп, одан дайын күйіне көшеді. Орындалу күйінде бір процессорлы жүйеде тек бір ғана процесс өте алады, ал күту мен дайын болу күйлерінің әрқайсында бірнеше процесс жүреді. Өмірлік цикл дайын болу күйінен басталып, активация кезінде процесс орындалу күйіне көшеді. Әрбір операциялық жүйе үш міндетті бөліктен тұрады. Бірінші – ядро, командалық интерпретатор программалық тілден машина тіліне аударатын аудармашы, машиналық кодтау тілі деп айтылады. Екінші – драйвер, компьютер құрамына кіретін әртүрлі құрылғыларды басқаруға сәйкес келеді. Мысалы, принтер драйвері, сканер драйвері, жүйелік картаның драйвері. Үшінші – интерфейс. Пайдаланушы компьютермен байланысып, қарым-қатынаста болатын ыңғайлы терезе. Операциялық жүйеге жоспарлы процестерді іске асыру үшін келесіде қосымша ақпарат қажет. Процесс идентификаторы, процестің күйі, процестің артықшылық деңгейі жайлы ақпарат, кодтық сегменттің орналасуы туралы ақпараттар. Кейбір операциялық жүйелерде, мысалы, Unix операциялық жүйесінде мұндай ақпаратты процесті жоспарлауда қолдану, процесс дескрипторы деп атайды. Процестерді жоспарлау, жалпы жоспарлау көп тапсырмалы жұмысты ұйымдастырып, өнімді жұмысты қамтамасыз ету үшін қажет. Бір тапсырмадағы жалғыз пайдаланушы болған жағдайда операциялық жүйеде процестерді жоспарлаудың қажеттігі болмайды, яғни жеке орындаушы процесті өзі атқарады. Көп тапсырмалы көп қолданушы операциялық жүйесінде жоспарлау қажеттілігі туындайды, себебі көптеген әртүрлі процестер орындалу үшін кезек қойылады. Жоспарлау әртүрлі басымдықтарды бөлуде, жедел жады көлемінде, бөлінген қор көлемінде және процессор уақытында байқалады. Барлық операциялық жүйелерде жоспарлау кезеңінде төмендегідей қағидалар сақталады. Әрбір процеске бөлінетін процессордың уақытын әділ көлемде қамтамасыз ету, орындалатын процестердің басымдылық саясатын мәжбүрлі түрде жүргізу, жоспарлау жүйені жұмыспен қамтудың максималды теңгерімін сақтау. Мысалы, орындалу кезінде 4 процедура бар. Олар кіріс құрылғылары, жұмысының айтарлықтай көлемін алады, процессор уақытының аз мөлшерін талап етеді, ал қалған 2 басқа процессор процестердің үлкен уақытын және кіріс құрылғыларының кішкене пайдалану уақытын талап етеді. Суретте көріп отырғаныңыздай, Windows операциялық жүйесінде диспетчер задач терезесін шығаруға болады. Бұл диспетчер есеп терезесінде жүйенің жағдайын бақылау орындалады. Диспетчер есеп терезесінде жүйеде орындалатын барлық процестердің тізімі ұсынылады. Процесс бұл белгілі бір функцияларды орындайтын қолданбаның бөлігі. Яғни қолданба бірнеше процестерден тұруы мүмкін, немесе ол бір ғана процестен тұруы мүмкін.
Біздің процестің атауын процестердің қанша уақыт және қанша жедел жатты пайдаланатын көрсетеді. Процесті тінтуірдің оң жақ түймешесімен басу арқылы ішкі мәзірді ашуға болады. Бұл мәзірде процесс бойынша әртүрлі әрекеттерді орындауға, мәселен процестің басымдылығын өзгертуге мүмкіндік бар. Қазіргі компьютерлер бір уақытта көптеген қосымшаларды және одан да көп процестерді басқарады. Процессор белгілі бір қысқа аралықтармен бір процестен екіншісіне ауысатындықтан бағдарламалар бір уақытта жұмыс істеп тұрған сияқты болып көрінеді. Диспетчер есеп бағдарламасы әртүрлі жағдайларда өте пайдалы болуы мүмкін. Оны компьютердегі бағдарламалардың жұмысын басқару, пайдаланушыларды қосу және ажырату, желіде жұмыс істеу үшін пайдалануға болады. Сонымен қатар жүйе туралы көптеген пайдалы ақпаратты ала аламыз. Мысалы, қандай бағдарламаларды іске қосу үшін көбірек ресурстарды қажет ететінін, қай бағдарламаның іске қосылғанын, қай бағдарламаның тоқтап қалғандығын туралы мәліметтерді алуға болады. Тыңдағандарыңызға рахмет.